халықтың мүддесін қорғау бірінші орында осылай деген түркістан облысының су жаңа әкімі дархан сатыбалды сайдағы өрттен зардап шеккен кәсіпкерлерге көмек көрсетілетінін айтты бүгінде өртенген базардың жаңа жобасы жасалған оны жедел қосу үшін нысан аумағы алты секторға бөлініп көрші аудандардың құрылысшылары жұмысқа кірісіпті бұл туралы облыс әкімінің қатысуымен өткен апталық отырыста белгілі болды бұдан бөлек орталық базардан 580 жүк көлігімен 3150 тонна қоқыс шығарылып тазартылу ұыстары жүргізілуде екені айтылды бұл ретте облыс әкімі оқиғаның қайталанбауы үшін сала басшыларына барлық аудандағы базарлардың талапқа сай жұмыс істеуін қадағалауды тапсырды айта кетейік өрттен 600-ден астам саудагер зардап шеккен бүгінде олардың шығындарын өтеу бойынша арнайы қор құрылып отыр